Bizi yaratkan kim? Allah Taala biz turalı bilet. Allah aytadı adam turalı ne deydi? Rasında adam balası şekten çıkat deydi. Tuğyan degen bir nersen şekten çıku. Günaha bet alu. Allah'ın aytkanı istemey kalu. Bir şegaranı buzu. Sağan aytı mınanın içinde tirşilik kıl. Mınau sağan halal da haram de. Sen sonu mən bermey tirşilik etuğun şekten çıkışılık bol. Arra ağustağına adam şekten çıkat. Kay kese şekten çıkadı? Özüm bir boldum, toldum dep kalan kese. Adamda şekten çıkışılık basılar. Adam tabiqatın olsun var. Ala ya'lam man halak Allah Kur'an kadar. Mülk süresinde. Allah öz jaratkan öz bilmey mi? Adam jarattı. O da sonday minus boladı. Eğer o Allah'ın aytkanı istemese. Allah'ın aytkanı istemese. Sol üçün kegize namaz, oraza, zekat degen nerse bizdin sonday minuslarımızdı düzeu üçün, emdeu üçün kerek eken. Allah Taala kedeyge öz ak akça berip senin zekatine muhtaç kılmayam dese şaması var edi. Sen Allah Taala namazı oku dep sen äwre kılmasa da şama senin namazınsa Allah'tan kudret çıkan ekem kalmayt. Sen namazga muhtaç emes. Bırak Allah'ın bizge namaz oku degeni bizge degen mahabbatı, bizge degen janaşırlığı. Ораза ұста дегені бізге махаббаты, бізге деген махаббаты. Бір әурелік емес бұл. Жанашырлық. Түсіндіңіздер ғой? Жанашырлық бір әке баласына жанашып келеді ғой, мысалы, бір нәрсені біліп тұрады да, "Ей балам, күн суық, киініп шық." "Жа" деп кете берсе, суықтап қалуы мүмкін. Аллах бар нәрсені толық біледі. Не нәрседе зиян бар, нәрсе пайда бар, сондықтан бізге бұйырған құлшылығының бәрінде бізге пайда бар, тыйған нәрсесінің бәрінде бізге зиян бар. Енді адам шектен шығады дейді. Табиғатында бар. Şekten şıgı, eğer o Kuday'da mutsa. Kaygeze, arra'a hüstağına, bunun bir neşe tafsir, bir ösü, Kuday'sız da kün kör alam dese, adam bitti. Künanın kökösüne girer. Kazak'ta soğan layıklı keremet mağal var. Ne dedi? Kuday'dan, korku bağandan, korku dedi. Däl osının tafsiri seyahtı da. Kim Kuday'a mı muhtaj emes bize dedi? Kuday'sız da kün körüp jürmüz. Деген сөз айта бастады ма, адам күнәға кете бастайды. Күнәға кете бастайды. Екіншісі, шектен шығу, мысалы адам, мысалға айтайық, байыса, адам байып кетсе, кедейлердің хақысын ұмыта бастайды да. Бәрін өз деңгейінде өлшей бастайды. Адам тойса, аштықты ұмытады. Денсаулығы жақсарса, ауруды ұмытады. Сондай да. Сол үшін Аллах Тағала шариғатында не дейді? Байып кеткен кезіңде садақа зекет бер дейді. Сен кімге бересің садақа зекетті? Кедей, кепшік, жетім, жесірге. Сен соны іздеп барасың. Іздеп барған кезде қарасаң, сен үйіңде керемет, мына нәскидің фирмасына шар екен, мына что-то өткенде киіп едім, аяғым кішсен терледі, мынау не осыны алдым. Бұл нәски деген ішінде кірмашынаға салсаң, ішінде несі бар, өзінің датчигі бар, жоғалмай тауып аласың, бар, оны қайсы, минус, сол қайсы деп. Сен мүмкін бір 5 жаңағы бір 5000 теңгенің нәскиін айтып атсың да, мына жақта біреу 50 теңгеге нәски ала алмай жүр. Біреудің кедей бай берейін десең, қараса баласы жүгіріп жүр, бір аяғында қара нәски, бір аяғында қызыл нәски. Сен соны сетеге жаңағы зекет берейін, сарақа берейін деп барған кезде, Алхамдулилла, Аллах дейсің де өзің-өзіңе келесің. Өз-өзіңе келесің. Тәубе етіп қаласың. Бір кісі айтқандай, басына күн туып, танитын мұсылман бауырымыз еді. Сөйтіп, 4 күн ба, 5 күн ба отырып шықты да. Енді анықталғанша. Былай жағдайы бар кісі, көлігі бар, машинасы бәрі бар кісі ғой. 4 күн, 5 күн отырып шықты. 4 күн, 5 күн отырып шыққаннан кейін кездесіп қалса айтады ғой, мен дейді бір анау қарапайым бір кедейім бар көрген кезде, амандасқан кезде, бір жағасының сәл кірегенін көріп қалсам, осындай бір сәл киімнің сәл үтіктелмегенін көріп қалсам, денесінен бір сәл жағымсыз шығып тұратын болса, неге жуынбайды бұлар, неге таза жүрмейді бұлар деп айтушы едім дейді да. 4 күн түрмеде отырып су таппай қалған кезінде, түрме емес қой, отырғызбайтын жер емес, түрменің алдында сол отырған кезінде дейді да, қазір мен бір адамға неге сасық, неге киім үтіктелмеген сөз айтуды қойдым дейді да. Ол жағдайлар болады екен дейді әртүрлі. Сондықтан бір нәрсені түсіну үшін бір нәрсені көру керек. Сол үшін сен кедей байып кеткен адам шектен шығып кетпеу үшін Аллах Таала оған зекет садақа деген нәрсені береді. Оның жүрегіндегі тәкаппарлықты сол дәрімен емдейді. Зекет садақа деген ол дәрі саған. Сенің ауруыңа дәрі. Болмаса сен тоқ болып отырсаң, ашынады ұмытасың. Байсаң кедейді ұмытқан сияқты. Сол кезде Алла Таала саған ораза деген нәрсені бұйырып қалғанда,
тамақтан тыйыласың. Оразаны байға да ұстап барыс, кедейге де сау. Тамақтан тыйылған кезде күніге әбет қылып, кенжеңнің саған первый ішесің бе, второй ішесің бе деп жүрген кезде, бірақ та кешке дейін тамақ ішпей, неғаннан кейін ішіңнің сәл босағанын көріп, сен жүрегің сазып, ішің ұлып, сәл кішкене әлсіреген пайда болып, өзі сөйлеу үшін де күш керек қой. Сөйлей беретін, сөйленген не сөйлемейсің десе уже настроение жоқ, күш, тілге де күш жетпей жатыр да, бойыңа тармағына кетіп. Сіз ойлайсың да, ала, мен бір осы бір 30 күн кешке ауыз ашатын тамағым бар ғой, бірақ та 30 күн осында не аламадым, енді былай айтқан кезде жыл бойына осындай тәтті тамақ жей алмайтын адамдар бар ғой деп есіңе түседі да. Шариғатта ораза сен тамақ аш жүргендерді есіңе салып, аш жүргендер есіңе салып. Сен барысында қарасаң оразасың, келіп қалсаң дастарханның үстінде қазы-қарта тұр да, бірақ оразасың, көзің қарап жей алмайсың да. Әй, кешке дейін шыдашы, кешке дейін шыдайыншы деп кетесің да. Тура сол сияқты сенің үйіңнен түтін шығып, сенің үйіңнен жылқының еті иісі шығып жатқан кезде, мүмкін жоғарғы этажда, төменгі этажда бір кедейлер иісін иіскеп, шіркін ай, мыналар ет жеп жатыр екен ғой деп, балалары, папа, біз қашан ет жейміз деген адамдар есіне түседі. Есіне түседі. Сол үшін адам баласы шектен шығудан не де иннал инса калла иннал инса ятға рас калла деген өзі араб тілінде сондай бір сөз, бұның бірнеше мағына береді. Калла деген Құранда жиі кездеседі, көресіздер. Бір мағынасы литтанбих дейді, былай қаратпа сөзін дейді, кішкене сергіту үшін. Бір сөз кезінде әй халайық деп қоясың да бір қаратып аласың ғой, сосын әңгімені бастайсың ғой. Аллах тағала сондай мағынада келетін жері бар. Яки болмаса бұл калланың хаққан деген мағына жерде келетін жері бар. Расында сөз жоқ деген мағынада келеді. Кейбір тәпсір ғалымдар айтады, бұл жерде сөз жоқ деген мағынада келеді дейді, ақиқатында деген мағына ресми келіп отыр дейді. Біреуінде ли нахи қайтару үшін жоқ, олай емес. Біреуде ескерту үшін келеді осы мағынасы. Бұл жерде енді кейбір ғалымдар айтады, хаққан расында деген мағына береді. Арасында адам баласы шектен шығады, егер истиғна болдым, толдым десе дейді да. Біз аталарымыз не деп айтады? Қарны тоқтық, көйлегі көктік, қайғысы жоқтық бақыт береді дей ма, не дейді? Аздырар адам баласын. Аздырар адам баласын дейді да. Аздырат дейді. Олар да біліп отыр да. Олар осы сүрені оқыған болу керек. Қарның тоқ болса, көйлегің көк болса, қайғың жоқ болатын болса, ауруды білмесең, көлігің жүйрік, әйелің сұлу, үйің кең, досың көп, бай-байға, сай-сайға болатқан заман, өзімен өзің жүрсің, көңірегіңде бәрі туған күнмен сыйласаң, подаркасының кемі $1000, $500 әкесе, бірден әкепті ғой деп, берді әйтеп, жарайды деп, қайтсын деп қоясың да. Ал мына жақта біреулер күніне 50 теңгесін тұратын, былайтқанда нан болмаса, таксиге мінгізе 500 теңгесін, жарайды 400 теңге берсең, рахмет, рахмет деп 200 теңге түскен үшін саған өліп қалайын деп жүрген адамдар да бар да. Мына сол кезде осыны Алла адам баласына айтты. Адам Құдайды ұмытқан кезде осындай нәрсеге түседі. Байыса кедейді ұмытады, тойса ашты ұмытады. Бұны алдында айтып қой, естеріңізде бар. Бір байға бір кедейге айтты деп. Қазақта сондай мақал бар. Аш бала мен тоқ бала ойнамайды, тоқ бала аш болам деп ойламайды дейді. Өмір бойы тойы өтем деп ойлайды. Өмір бойы тойы, өмір бойы киім көп пен бе. Керемет, барған жерде қол шапалақтап, көке, жәке деп осындай ойлаймын дейді. Алла біледі. Алла біледі. Бұл өмірде қалай болатынын, ақыретте қалай болатынын алданбау керек. Сол үшін мұсылман адам арасынан бір жұтым су өткен кезде, бір үзім нан өткен кезде Аллахқа шүкір дейді. Бисмиллах деп Аллахты еске алып тамақ жейді. Әлхамдулиллах деп тамақ Аллахты ойлап тамағын бітіреді. Төсекке жатып баратқан кезде пайғамбардың дұғасы айтқан сияқты әлхамдулиллахиллази Аллахқа мақтаулар болсын. Бүгін маған жеткілікті рызық берді. Бүгін маған жататын жер берді. Қаншадан бар бүгін қонатын үй таппай қалды. Қаншадан бар бүгін жейтін тамақ таппай қалды деп пайғамбардың еске алып сен төсекке ой керемет ай деп шақ қатып жата алмайсың да. Шүкірлігіңді айтып барып жатасың.